Сәлем, достар! Мен каналыма қош келдіңіздер. Мен мисс Мадина, және біз бүгін ағылшын тілінде жеті мақал мәтел жаттайтын боламыз. Небәрі 4 минуттың ішінде жеті мақал мәтел. Ал онда кеттік. 07 17 71 77. Ох, не сан айттың, ей? Киелі сандар ғой, қазір шығады. Ең бірінші мақал мәтел: «Better late than never». Бұл орыс тілінен аударған кезде «лучше поздно, чем никогда». Егер бір нәрсені кешігіп, әрең жасаған кезде айтасыздар ғой: «Туф, жасай салайыншы, ештен кеш жақсы», — деп. Дәл солай: «Better late than never». Better late than never, huh? Екінші мақал: «Out of sight, out of mind». Көзден кетсе, көңілден де кетеді деген мағынада. Көбінесе бұны ғашықтар қолданатын шығар. Телефонмен екеуінің арасында арақашықтық болған кезде, көзден кетсе, көңілден де кетеді екен деп. Дәл солай: «Out of sight, out of mind». Out of sight, out of mind. Үшінші мақал: «Money doesn't grow on trees». Мағынасы: бұл сөзді, негізі бұл мақалды сіздер точно өздеріңіздің мамаларыңыздан немесе папаларыңыздан естігенсіздер. Кішкентай кезіңізде ақша сұраған кезде айтады ғой: «Мен не, ақшаны туам ба?» немесе «Ақша не, талда өседі ма, не жұлып беретін?» деген сияқты. Ақша талда өспейді, иә. «Money doesn't grow on trees». Орысша баламасы: «Деньги не растут на деревьях». Төртінші мақал: «Life begins at 40». Бұл мақалды сіздер көбінесе отырыстарда, үлкен кісілер көп айтады. «После 40 жизнь только начинается». 40 жастан кейін өмір енді басталады деп. Кім біледі? «Life begins at 40». Бесінші мақал: «Where there is smoke, there is fire». Орысша баламасы: «Нет дыма без огня». Мен өзім қазақша түсінгенім бойынша, бұл мақалдың мағынасы қазақ тіліне аударған кезде примерно «жел тұрмаса, шөптің басы қимылдамайды». Келісесіздер ма? Келіспесеңіздер, егер дәл осыған байланысты мақал бар деп айтатын болсаңыз, комментарийге жазыңыз, мен өзім де білмеймін. Алтыншы мақал: «All that glitters isn't gold». Мағынасы: жылтырағанның бәрі алтын емес. Расында да, жылтыраған нәрсенің бәрі бізге әдемі көрінгенімен, ол всегда күшті нәрсе емес. Дәл солай, жылтырағанның бәрі алтын емес. «All that glitters isn't gold». Жетінші мақалды өлеңсіз айту мүмкін емес: «Easy come, easy go». Easy come, easy go. That's just how. Деген сияқты. «Easy come, easy go» дегеніміз «как нажито, так и прожито» деп айтады орыстар. Оңай келген нәрсе әрқашан оңай кетеді. Дәл солай: «Easy come, easy go». Easy come, easy go. Міне, достар, дәл осылай аз ғана минуттың ішінде көптеген мақал жаттауға болады. Бір рет қайталап шығайықшы. «Better late than never». Лучше поздно, чем никогда. Ештен кеш жақсы. Екінші: «Out of sight, out of mind». Көзден кетсе, көңілден де кетеді. Үшіншісі: «Money doesn't grow on trees». Ақша ағашта өспейді. Деньги не растут на деревьях. Төртіншісі, үлкен кісілер айтатын: «Life begins at 40». Өмір 40-тан кейін басталады. Бесіншісі: «Where there is smoke, there is fire». Жел тұрмаса, шөптің басы қимылдамайды немесе «нет дыма без огня». Алтыншы мақал: «All that glitters isn't gold». Жылтыраған нәрсенің барлығы алтын емес. Және ең соңғы мақал, өлеңсіз айтуға болмайтын: «Easy come, easy go». Міне осылай, достар, сіздер аз ғана минуттың ішінде жеті мақал жаттап үйрендіңіздер. Егер бұл видеоның жалғасын қаласаңыздар, міндетті түрде комментарийге жазыңыздар, видеоға лайк басуды және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мисс Мадина. Пока!